Takže елімізде Қазақстан халқы ассамблеясы жанынан құрылған қоғамдық келісім кеңестері жұмыс істегелі бірнеше жылдың жүзі болды. Жалпы қоғамдық келісім кеңес деген бұл қандай ұйым? Кеңестен қоғамға қандай пайда бар? Қоғамдық кеңес қандай функцияларды атқарады? Қоғамдық кеңес атауын естіген әрбір адам дәл осындай сауалдармен бас қатыратыны сөзсіз. Ендеше бүгінгі бірінші студия хабарында арнайы қонақтарымызбен осы сауалдарға жауап іздейтін боламыз. Сонымен қымбатты көрермендер, біз хабарымызды ары қарай жалғастырайық. Бүгінгі қонақтарымызбен таныстырып өтетін болсақ, Павлодар облысы Қазақстан халқы ассамблеясы жанындағы қоғамдық келісім кеңесінің төрағасы Әбдіхалқып Идият Бекболатұлы, және де облыстық Нұрана әлемі қоғамдық бірлестігінің төрайымы, облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы жанындағы аналар кеңесінің төрайымы Максилова Бақытжамал Шаханқызы. Қайырлы кеш, қош келдіңіздер. Идият Бекболатұлы, жалпы айтып отырмыз, және қоғамдық келісім кеңесі деген бұл қандай ұйым? Біріншіден енді жалпы Қазақстан халқы ассамблеясы қай жылы құрылды дегеннен бастаған жөн сияқты. Бұл енді өздеріңіз білесіз, 1995 жылы Қазақстан жаңа ғана тәуелсіздік алған кезде көп экономикалық саяси өзгерістердің өткізіп жатқан кезінде халықтың әл-ауқаты төмендеу уақытта осы Қазақстан халқы ассамблеясы 1995 жылы наурыз айында құрылған болатын елбасының ұсынысымен. Біраз уақыт өткеннен кейін экономика дағдарыс өзгерді, еліміз экономикасы түзеліп, жалпы халықтың көз қарасы өзгерді. Қоғамда енді бірсыпыра жақсы өзгерістер болды ғой. Қазақстан өз егеменді ел ретінде әлем деңгейінде өзінің тиісті орнын алды. Сондықтан да сол кездегі мынау қазіргі уақытта жаңа қандай біз енді этникалық және конфессия аралық бірлікті қамтамасыз ету жөнінде Қазақстан халқы ассамблеясының мақсаты сонда болатын. Енді мына қоғамдағы келісімді қамтамасыз ету, ең бірінші қоғамдағы келісімді қамтамасыз ету, ол әрине жаңа ұйым, жаңа көзқарасты талап етті. Міне сондықтан да 2013 жылы Қазақстан халқы ассамблеясының 20-шы сессиясында елбасы өзінің баяндамасында осы мәселені көтеріп, осы жергілікті жерлерде Қазақстан халқы ассамблеясының жанынан қоғамдық келісім кеңестерін құру жөнді ұсыныс жасады. Бұл әрине жаңа құрылған ұйым, оның негізгі мақсаты мынау жергілікті жерлерде, облыстық, қалалық, аудандық деңгейлерде осы қоғамдық ұйым жергілікті басқа қоғамдық ассамблея мүшелерімен және де басқа да қоғамдық ұйымдармен бірге халықпен жұмыс жасау, сосын қоғамда түсіністік көзқарасты қалыптастыру. Міне осы мәселе, осы негізгі мақсат сол осы жаңа айтылған жылы құрылған болатын. Енді біздің Павлодар облысына келетін болсақ, жаңа айтып отырғандағыдай облыстық бізде қоғамдық келісім кеңесі құрылды. Сонымен қатар жергілікті жерлерде, қалаларда, аудандарда және де селолық округтерде, сонымен қатар мына біздің Павлодар өңіріндегі ірі кәсіби орындарда, мекемелерде қоғамдық келісімдер құрылды. Міне бүгінгі таңда бізге 137 қоғамдық келісім кеңесі осы деңгейде қазір
өздерінің жұмысын жасап жатыр. 137 бұл тек Павлодар облысы бойынша ғой. Біздің облыста осында. А қоғамдық келісім кеңесінде қанша мүшеден болады? Енді ол әр жерде әртүрлі адам. Біздің енді мысалы облыстық қоғамдық келісім кеңесінде 33 адам мүше болып табылады. Ал енді аудандардағылерді қалалық аудандық деңгейде орта есеппен алғанда 13-15-тің төңірегі. Ал енді мына ірі кәсіпорындарда 10 адамның мүше төңірегі. Бұл енді мынау кәсіпорынның өзінің деңгейіне байланысты. Ал енді мына селолық округтарда әрине ол уже өздерінің мүмкіндігіне, ауылдағы тұрғындардың санына байланысты. Бізде Қазақстан халқы ассамблеясының жанынан тағы да аналар кеңесі деген бар, е? Бақтышамал Шақанқызы. Жалпы осы аналар кеңесі біздегі қашан құрылды? Бізде ең бірінші 2014 жылы халық аралық әйелдер қоғамы болды. Форум өтіп, форумда осы барлық әйелдердің өздерінің бір мәңгілік елге өздерінің қандай жұмыс атқарулары керек бағдарламасы, мәңгілік ел бағдарламасында өздерінің қандай қоғамға деген көмегін көрсететін деп. Сол форумда айтылды, осы облыста біздің Қазақстанда ассамблеяның жанындағы аналар кеңесі құрылса деген ниет білдірілді. Біздің Павлодар облысында 2015 жылдан бастап осы аналар кеңесі жұмыс істеп жатыр. Аналар кеңесінің енді барлық жұмысы өзіміздің барлық этномәдени орталықтар, өзімізде 24 этномәдени орталықтардың 21-де аналар кеңесіне жетекші болатын әрбір орталық этномәдени орталықтардан берілді. Сонан кейін әрбір аудандарда бізде әрбір ауданнан аналар кеңесі құрылды. Енді және де осы біздің аналар кеңесіне тағы да басқа кәсіпқой аналардан кеңесінен бізге қосылды. Сонымен біз қазір 42 мүшесі бар. Енді екі бірдей қоғамдық ұйымсыздар, е? Бір-бірлеріңізбен арадағы үндестік, сабақтастықтарыңыз қандай? Бір-бірлеріңізбен қалай жұмыс істейсіздер? Енді біздің мына қоғамдық келісім кеңесін, мысалы, тек қана өзі ғана бір қоғамда өзіне ғана тән жұмыс атқарады деп айту қиын. Неге? Өйткені біздің де мынау қазір енді біздің облыста 100-ден асам мына статистикаға қараған есепте ескергенде онда 100-ден асам біздің ұлт өкілдері тұрады. Енді ол жаңғыз қалада емес, жергілікті жерлерде де тұрады. Сондықтан да осы ұлт өкілдерін қоғамдық жұмысқа шақыру бетін қарау солармен жұмыс жасау, олардың да отбасында әртүрлі қиыншылықтары болады, жоқ болмаса басқа бір түсіністік жағдайлар да болады. Енді отбасы болғаннан кейін, қоғам болғаннан кейін олсы тұрмайды. Міне осы уақыт, сол уақытта, міне жаңа Бақыт Шақанқызы айтқандағыдай, біз мына Нұр Ана әлемдерімен жұмыс жасаймыз. Сонымен қатар басқа да қоғамдық жастар қоғамдары болады, мысалы тіпті анау депутаттық комиссия мүшелері де болады. Міне осыларды жан жақты біз пайдаланамыз. Ал енді облыстық деңгейде мысалы біздің мына Нұр Ана әлемі болсын, мына этномәдени бірлестіктердің жұмыстары болсын, біз бұл жерде енді түгелімізде бір адамдай қазақ тілі қоғам бар бізде мысалы. Міне осылармен біз бірге жұмысымызды жасаймыз. Оны қайдан көруге болады? Мысалы біз жерлерде, ауылдық жерлерге жиі, вот биыл мысалы біраз елдерге барып қайттық, халықпен кездесу өттік. Сонда әрқайсы өзімізді медиация дейді қазір біз қолға алып жатырған енді. Ол қазақша айтқанда мәмілеге келу ғой, сотқа дейін мәселені жеткізбеу. Міне осы мәселемен біз қазір мына Бақша ханада болсын, біз де осындай мәселелермен айналысып жатырмыз. Сондықтан да бұл жерде біздің жұмысымыз өте тығыз. Медиация демекші, бізде елімізде осы медиация туралы заң қабылдау ұсыныс айтылды ғой. Бізге керек пе осындай? Медиация ма? Иә. Әрине. Қазіргі енді мынау біздің облыста да осы мына Ақсу қаласында ондай жағдайлар болды, Екібастұз қаласында да, осы Павлодар қаласында ондайлы жағдайлар болды.
біздің енді өзі жалпы адамның психологиясы, мен енді сотпен ғана шектелем, оған дейін ешқандай енді соттыған шешіміне ғана көн, бұл енді зайырлы мемлекет болған, сонымен соған үйренгіміз ғой. Бірақ та қазіргі уақытта, мысалы қазір енді көп мәселелерді, баяғыда енді билердің шешетін мәселелері ғой. Қазір сол медиация арқалы сотқа жеткізбей екі жақ тараптың өкілдерін жинап, сосын мынау біздің мына медиация мүшелері, сосын мынау құқық орын юристер, заңгерлер мысалы. Міне осылар екі мәселе, бір мәселені қалай шешіп, бір мәмілеге келтіріп, мысалы сотқа дейін жеткізбей мәселені шешу. Бұл қай салада, қандай сұрақтарға көбінесе жиі кездеседі? Бұл әрине мына отбасын сақтау. Адам болғаннан кейін әрине отбасында әртүрлі жағдайлар болады. Біреу қызбалықпен айтар, біреуі түсіністікпен, біреу қайсарлығымен бір келісімдер келмей қалады. Міне осы медиация арқылы осындай мәселелер қазір шешіліп жатыр біздің өңірде. Кезінде осындай жаңағы билердің арқасында ағайынның арасындағы араздықты шешіп, ауылдың арасындағы жаңағы рулардың арасындағы араздықтарды осындай билердің арқасында шешілді ғой енді. Әрине. Енді жалпы енді қоғамдық келісім кеңесі сіздер қандай негізгі мақсаттарыңыз қандай? Біздің енді қоғамдық келісімнің негізгі мақсаты жаңағы қоғамда тиісті деңгейде келісімді қамтамасыз ету. Бұл жаңа енді жаңа айтып отыр ғой, біздің бір ғана ұлттық қоғам емес. Бізде енді әртүрлі жаңа айтып отырғандағыдай. Сондықтан да этникалық және конфессияаралық түсіністікті қамтамасыз ету. Біздің міне жаңа айтып отырмын, 140-тай бізде кеңестер құрылған. Бірақ та қазіргі таңда мынау соларды мынау шешуші салаларда, сосын мынау облысымыздағы кейбір аудандарда мысалы ондай кеңестер әлі өкінішке орай тиісті деңгейде істемей жатыр. Құрылғанның өздері тиісті деңгейде істелмей жатқан жағдай бар. Және кейбір жерлерде ондай құрылған жоқ. Міне біздің қазіргі мақсатымыз осы жаңағы негізгі қоғамдық келісін сол жерде құру. Енді мысал үшін келтіруге болады, соңғы осы биылғы жылы 26-шы сессияда елбасы өзінің сөзінде баяндамасында мына қоғамдық келісімдерге міндет жүк қойды. Ол екі міндетті қойды. Біреуі мынау жергілікті жерлерде бюджет қаралады. Осы бюджетті және селолық округтерге қазір сондай пәрмендік берді. Өздерінің бюджеті болып, сол бюджетті қарап, аудандық деңгейде, облыстық деңгейде. Әрине, бұл жерде енді мәслихат депутаттары бар, олар арқылы қарайды. Сонымен қатар қоғамдық бақылауды қамтамасыз ету үшін осы бөлініп атқан қаржы жете ме, жетпей ме, және қай салаға көбірек берілу керек. Соны мақсаты қандай, мақсатты түрде бөлу, міне осы мәселені қазір қоғамдық келісімдерді, мынау жергілікті жерлерде енді ауылдық жерлерде онда енді не депутаттар енді бұрынғыдай селолық советте ұшедік, онда депутаттар болды. Қазір ондай жоқ. Сондықтан да осы мына қоғамдық келісімдердің арқылы осыны мәселені қарау. Бұл енді тиісті мемлекет қаржы бөлді ме, соны қалай пайдалану керек, соған бақылау жасау біздің мына қоғамдық келісім кеңесіне ұсынды. Идет Бекболатұлы, сөзіңізді бөлейін. Осы қоғамдық келісім кеңестері мүшелерінің жаңағы жергілікті жердегі әкім дейміз ба, немесе жаңағы ауыл басшысы дейміз, солардың жұмысын қадағалап, соларға қандай да бір ескертпелер, немесе жаңағы ықпал айта ала ма? Ол енді әрине заң бойынша жалпы енді бұл жерде қоғамдық келісім кеңесінің мүшелері сол ауылдың
абыройлы, беделді, өз пікірі бар, және соны жеткізе алатын адамдардан негізінен құрылып отыр. Әрине, ондай адамдармен әкім олардың пікірін ескермесе ол болмайды. Өйткені олар халықтың атынан, елдің атынан сөйлегеннен кейін кеңестің өзінің мақсаты сол. Мына қоғамдық бақылауды жасау. Сондықтан да бұл жерде әкімнің енді бұл жерде бөліп мынау әкімдікі, мынау қоғамдық келісімдікі деп айтқан ол дұрыс болмас. Өйткені бақылау жасау, осыны қанша көмектесті, қанша қаржы бөлінді, осыны тиісті жағдай деңгейде бөлу ол мақсат бірдей. Сондықтан да мен айтар едім, бұл жерде бұл мәселені шешу міндетті. Мен көрермендердің естеріне сала кетейін, біз тікелей эфирде жұмыс істеп жатырмыз. Сондықтан экранның төменгі бөлігінде көрсетілген байланыс нөміріне хабарласып, сұрақ сауалдарыңыз болса, біздің қонақтарымызға қоюға болады. Нұран әлемі қоғамдық бірлестігі. Енді атының өзі айтып тұрғанда, бұл жерде көбінде аналар, қыз-келіншектерге қатысты көбінде сондай енді солардың мұқтажын, солардың жағдайына байланысты ұйым. Сіздер бүгінгі таңдағы жаңа болашақ келіндер бар, немесе қыз-келіншектерге қандай жаңа тәлім тәрбие беру жағынан қандай жұмыстар жасайсыздар? Мұнда өзі аналар кеңесінің де Нұрана әлемі қоғамдық бірлестігінің де жұмысының өзі бұл жалпы ұлттық жоба үлкен ел, үлкен отбасы. Егер біз үлкен ел, үлкен отбасы десек, барлық тәрбие отбасынан басталады. Отанның өзі отбасынан басталады дегеннің өзіне келтіріп тұр. Сондықтан да біз әрбір жаңағы сіздер медиация айтып кеткендеріңіз түгелде бізге қатысатын сияқты, себебі біздің қазіргі жастарымыздың сана салтқа қарау міндет деп ойлаймыз. Себебі айтады ғой, енді салт дәстүрді сақтай отырып, жаңағы сіздер айтыңыздар, мысалы, бізді отбасының құндылығы неде жатыр. Ең бірінші біздің жастарға айтатынымыз, жастармен тәрбие жүргізетініміз, отбасы басталғанда сіздердің ең бірінші ойлатындарыңыз, ол үйдің бір үлкен отбасының асқар тауы болу керек. Ол асқар тауы әкесі болу керек. Қазіргі кішкене отбасының құндылығының кетіп бара жатқаны, осыны біз ұмытып кеткен сияқтымыз. Жаңағыдай медиация да біздің Нұрана әлеміне байланысты болады. Себебі өзі айтсақ, бұрынғы кезде медиация деген өзіміздің отбасында болатын. Онда, мысалы, келінді түсірісімен, жас отау құрысымен олардың ең бірінші өкіл әке өкіл шешесі деген болатынды. Сол өкіл әке өкіл шеше барлық қиындықтарды шешетін. Осы жуырда біздің бір отбасы келіп, сұранып, ең бірінші, неден бастайық дегенде, тойды тойлап болысыменен болмай жатып, сіздер сол тойдың басында, сол түскен келінің өкіл әкесімен өкіл апасын таныстырсаңыздар, өкіл анасы болады. Сонда сіздердің жұмыстарыңыз сол отбасының өзінің мейірімділігі бір-біріне деген. Дер кезінде шынында да қыз бала айта алмай ғой келесі алып, маған мынау ұнамайды, маған бұлай ұнамайды деп. Не болмаса күйеу бала өзінің қайын жұртына барғанда айта алмайды ғой, мен осылай жасағым келеді деп. Соның түгелін шешетін бізде өкіл әке өкіл шеше болу керек. Екі жақтан да, келін жағынан да, жігіт жағынан да. Сонда солар сол отбасының әр қартай ұйымшыл олардың бірігіп жұмыс істейтіні сонан басталады деп біз қазір жас жұбайларға үйретіп жүрміз. Енді бізде жастармен көбірек жұмыс жасаймыз. Себебі біз қазір айтып отырмыз қой, отбасының құндылығын осы студент кезден бастап жастардың құлағына айта беруіміз керек. Қалай болу керек? Сен қалай келін боп кіресің? Бір кезде болды, бір орыстың қызы қазақтың жігітіне тұрмысқа шыққанда келіп айтады, мен неден бастауым керек дейді. Енді ол бала әрине тәрбие көрмеген, жетім өскен, ортадан шыққан. Сонда келіп біз айттық, сен ең бірінші басқа ұлтқа бара жатсың.
а басқа ұлттың қандай тәрбиесі бар отбасындағын ең бірші соны білу керек. Ендеше сол тәрбиеден бастаймыз деп. Қазіргі жастарға да айтатынымыз, ең бірінші осы отбасындағы ұйымшылдық, тіршіліктің басы ол кішкене шыдамдық, сосын қанағат болу керек әрқашанда. Ал отбасында мен ата-аналарға айтатыным, бізге келгендердің көбі өздерінің тойларын дүркіретіп жасаған ата-аналар, сонан кейін алған сондағы кредиттері жастарға көп қиындық келтіріп жатады. Сол кезде ата-аналарға айтамыз, сіздер отбасын құрардың алдында келісім шарт қотырыңыздар, жастар төлей ала ма оны? Сіздерге дүркіреген той керек болатын болса, қайдан қанша жыл жинаған қаражаттарыңыздан жасасаңыздар, онда жастардың ортасында кекілжің болмайтын сияқты. Барлығы енді айтылғанда сол біздің салт-дәстүрін сақтау біздің міндетіміз дейміз. Себебі келін келесі алысыменен өзінің иіліп сәлем беріп, ата-анасына сәлем тастаса, онда тұрған дәнеме жоқ. Қазір біз айтамыз сәлем тастау деген не? Тек қана оңтүстікті деп. Жоқ, оңтүстікті емес. Қазірдің өзінде біздің ортамызда басталып жатыр. Сондықтан салт дәстүрін сақтамаған, ана сүтін ақтамаған мен бірдей дейді. Со, жастарға да біздің ата әжелерге де айтатынымыз, үйге түскен келіндеріңізге дұрыс өзіңіздің қыз балаңызды шығарып салып тұрғандай болып көріп қарсы алсаңыздар, күйеу балаларын қайын жұрттары жақсы қарсы алатын болса, екі ата-ананың өзі құрметі болса, біздің жастардың да құрметі арғыртай жалғастырылатын сияқты. Жастар көп келет бізге, бірақ өзіміздің бар ойымызша, енді отбасын құру деген не екенін өзіміздің ойымызбен түсіндіріп береміз. Ең бірінші салт дәстүрді сақтау. Бізде қаламыздағы жоғары оқу орындары бар, енді қаламыз тек қана Павлодар қала емес, Екібастұз, Ақсу қалаларында сол жерде жаңа өздеріңіз айтып отырсыздар, студент кезден бастау керек деп тәрбие беруді. Осындағы оқу орындарына барып, жаңағы студенттермен, қыз балалармен қандай да бір лекция ұйымдастырасыздар ма? Сондай университет араларында оқу орындарымен сондай келісім бар ма? Біз міне қазір осы 42 айынан бастап, қазан айынан бастап біз мынау жоғарғы оқу орындарыменен өзі референдумға отырып, сол жерлерде нұр болашақ жастар қанатын құрғымыз келіп жатыр. Себебі біздің барғанымызбен, біздің айтқанымызбен кегізде жастар өздері бір-біріне тәрбие берсе, ол кішкене өздері түсінетін сияқты бірін-бірі. Сондықтан қазір біз келісім шартқа отырып, осы жоғарғы оқу орындарыменен сол әрбір жоғарғы оқу орын болсын, мектептер болсын, сол жерлерде өзі нұр болашақ жастар қанатын ашқымыз келіп отыр. Ол біздің Нұр Ана әлемі қоғамдық бірлестігінің бір саласы. Және бізде қазір Мейірім келіндер клубы бар. Сол Мейірім келіндер клубының ішінде бір өнегелі отбасыларды көрсетіп, сол өнегенің ішін өзі көрсетіп отырып жасаған мейірімділікпен әлгі көп айтқанша бір көрсеттейді, сондықтан сол отбасыларға солай мысалдар келтіріп отырғымыз келіп отыр. Енді осы қазан айынан бастаймыз деп отырмыз. Ал жалпы әлгі лекция менен сосын бізде көбінесе шақырат, салт дәстүрді көрсетіп жіберіңіздер деп. Салт дәстүрлерді көрсетеміз, аналар үйіне барамыз, қайырымдылық жұмыстармен айналысамыз. Себебі біздің барлық міндетіміз әрбір енді бізді қоғамда болып жатқан барлық іс-шараға араласу. Шараға араласу міндетті ойлаймыз. Себебі 75-80-дегі аналар жүргенде келіндер үйде отырып қалмай, келіп қоғамда жұмыс істеп, қоғамда не болып жатқан, қандай өзгеріс болып жатқан өз көздерімен көргендері жөнді ойлаймыз. Идият Бекболатұлы, жалпы қоғамдық келісім кеңесінің құрамында белсенді жастар бар ма? Енді бізде жаңа айтып отырмын ғой, бізде 33 адам жалпы. Вот олардың ішінде біздің мына облыстық деңгейде үлкен абыройлы өздерінің ойы бар, өздерінің пікірі бар, әр ұлттың өкілдері құрамда мүше болып есептеледі. Сонымен қатар мынау біздің заңға байланысты, ережемізге байланысты
аудандық және қалалық қоғамдық келісім кеңестерін төрағалары сол кеңестің ішіне кіреді. Ал енді біздің қандай жұмыс атқарып жатырмыз, қалай дейтін болсақ, бізде мына енді өзіміздің ережеміз бойынша 90 сайын бір жоспарлы түрде отырысты өткіземіз. Онда мына бүгінгі таңда ең қандай күрделі бір мәселелер бар деп есептейміз. Мысалы, осы биылғы жылы мына көктем мамыр айында біз мына облыстық деңгейде қандай мына мамандарды әлгі дипломмен ауылға деген бағдарлама жобамыз бар. Содан кейін серпін деген жобаларымыз бар. Енді олар түгелі біздің осы негізінен өзі оқып жатқан студенттердің жастары өзі біз өзіміздің ұлттың өкілдері. Сонымен қатар мына оңтүстік облыстан келіп оқып жатқан жас азаматтар, жас мамандар бар. Міне соларға біздің облыста қандай жағдайлар жасалып жатыр, қандай кемшіліктер бар. Соған сол мына облыстық білім басқармасының, сосын мына облыстық экономика және бюджет басқармасының, то есть мынау тиісті мекемелердің басшыларының есептерін тыңдадық. Сонымен қатар біз мысалы Лебяжі ауданына барып, аудандық деңгейде осы мәселе қалай бар екен, әрине кемшіліктер бар. Оларды енді ең негізгі мақсат мәселе ол енді неге мына баспана мәселесімен қамтамасыз ету. Осында әрине қиыншылықтар бар. Жалпы жаңа енді айтып отырғанымыз біздің мына қоғамдық келісім кеңесінің келешектегі мақсаты. Әрине жаңа айтып отырғанымыздай қоғамда тату таттылық пен келісімді қамтамасыз ету. Әрине бұл бірлай қарағанда бізде ел енді біздің Қазақстанның бұлай ең жақсы алғы кезінде кофен Біріккен ұлттар ұйымының басқасы Кофен Анан келгенде айтқан екен, Қазақстан ол шағын ғана ұлттар ұйымының бір несі ұйымы деп. Сол сияқты, бірақ ол оңай нәрсе емес, қазіргі уақытта біздің Қазақстанды енді шүкіршілік жасаймыз, ұлтаралық, этникалық конфессия енді тұрақты ғой. Бірақ та сол тұрақтықты қамтамасыз ету, бұл жерде енді Бақыт Шахан білет, көп мәселелер ол жай жұмыс ретінде шешіліп жатады. Әр этно қады 24 этно мәдени бірлестігіміз бар облыстың. Сол 24 этно мәдени бірлестігінің өзінің қиыншылықтары да бар. Көзқарастары да біздің ойдағыдай түгелі бірдей шықпайды. Міне осыған түгелін Қазақстанның егеменді еліміздің бірлігін қамтамасыз ету саясатын солар арқылы біз жүргізуіміз керек. Әрине біз қазір осымен жұмыспен қазір араласып жатырмыз. Жаңағы этномәдени бірлестіктердегі проблемаларды сіздер көтересіздер ғой. Этномәдени бірлестіктеріндегі кейбір кездесетін проблемаларды сіздер көтересіздер ғой. Олар енді солардың жоқтаушысы ретінде ғой сіздердің ұйымдарыңыз. Әрине, әрине. Жалпы Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев өз ассамблея туасында құрылған осы жергілікті қоғамдық келісім кеңестерінің рөлін күшейту қажет деген болатын. Қазір рөл қаншалықты деңгейде енді? Дәрежесі, мәртебесі қандай осы қоғамдық келісім кеңесінің? Мақсаты? Мәртебесі. Мәртебесі қаншалықты? Мысалы, сіздермен енді жергілікті биліктер санасады ғой. Бүгінгі таңда қазір енді біз біздің кеңес мысалы, енді ол жаңыз біздің Павлодар облысында, мен енді мына осы кеше ғана республикалық сондай қоғамдық келісімнің отырысы болды Қызылорда қаласында. Біздің қазіргі уақытта мәртебе Қазақстан халық ассамблеясымен бірлесіп басқа қоғамдардың осы Қазақстан халық ассамблеясы жанындағы қоғамдық бірлестіктер бар, этномәдени бірлестіктер бар, солармен бірге елде түсіністікті этникалық жаңа айтқандай конфессия аралық түсіністікті қалыптастырып оны ары қарай дамыту, осы біздің мақсатымыз. Енді міне бізге берілген бағдарламамызда өзінің мәресіне жетіп қапты, 30 минут уақыттың қалай өте шыққаны, өзімізді көзді ашып тұрғанша өте шыққан екен. Енді бүгінгі осы хабар барысында сіздердің әрқайсыларыңыздың, ұйымдарыңыздың
қандай жұмыстар атқаратынына біздің көрермендер қанық болды деп ойлаймыз. Келіп сұхбат бергендеріңізге сіздерге көп-көп рахмет. Қымбатты көрермендер, бүгінгі біздің бірінші студия бағдарламасының қонағы болған Павлодар облысы Қазақстан халқы ассамблеясы жанындағы қоғамдық келісім кеңесінің төрағасы Әбдіхалықов Идият Бекболатұлы және де облыстық Нұран әлемі қоғамдық бірлестігінің төрайымы Максилова Бақытжамал Шаханқызы болатын. Келесі эфирде кездескенше мен өздеріңізбен қоштасамын. Есен сау болыңыздар.